Раз, смотрю, телефончик здесь, в тумбочке. Но он не работает, здесь нет связи внутренней. Поэтому мне администратор дала свой мобильный телефон казахский, говорит, звоните, хотите, как вам мой рюкзачок новый. Бұл ресейлік Иванушки International тобының әншісі Андрей Григорьев Аполлонов. Өткен аптада Ақтөбеге келген әнші қаладағы ең қымбат қонақ үйлердің бірінде болған. Екі күн жатып бөлменің дизайны мен қызметкерлердің жұмысын сынға алды. Номерде телефон жұмыс істемей, теледидарды қосатын электр розеткісі де жоқ. Тоңазытқыштың не үшін тұрғанын түсінбедім, дейді ол жазбада. Подобного, потому что у нас холодильник не включается в одну единственную нормальную розетку. Ну и, конечно же, гордость. Дизайна этого отеля – это лежачий фен. Дамы и господа. Осы оқиғадан кейін жергілікті билік қаладағы қонақ үйлерді тексеруге кірісті. Мақсаты қаладағы қонақ үйлердің жайымен танысып, қызмет көрсету деңгейін анықтау. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов атышулы қонақ үйдің бөлмелерін аралап, қожайынымен сөйлесті. Ақтөбеде 32 қонақ үй бар, оның 11-і Booking.com жүйесіне тіркелген. Яғни шетелдіктер де ғаламтор арқылы осы қонақ үйлерден орын алу мүмкіндігіне ие. Кәсіпкерлік басқармасы болған жерде, әрине бұл кәсіпкерлік саласында қандай өзгерістер болып жатыр, қандай жаңалықтар болып жатыр, оған біз мониторинг жүргіземіз. Және кәсіпкерлерге қандай біздің көмегіміз бар, қандай мысалы консалтингтік қызмет па, я болмаса семинар тренинг ұйымдастыру керек па, бұл жөнінде біз кәсіпкерлермен күнбе-күн жұмыста істейтін боламыз. Енді өзіңіз көргенде бұл қонақжайда барлық жағдай жасалған, бірақ енді соның ішінде кадр мәселесіне әрине көңіл бөлу керек екенін көрініп тұр. Себебі біз егер де тек қана жиһаз алып, жаңа қондырғы қондырып, егер кадр мәселесін қарамайтын болсақ, бұл қызметтің сапасы әрине төмен болады. Бұл жөнінде мына шетелдік біздің тәжірибені біз зерделеуіміз керек, оқытулар ұйымдастыруымыз керек. Сондықтан бұл жағдай бізге кәсіпкерлікке әрине үлкен сабақ болады деп есептейміз. Қыркүйек айының соңында өтетін Ақтөбе құтты мекен жерлестер форумында еліміздің өзге өңірлері мен шетелдерде тұрып жатқан Ақтөбе облысының перзенттері келеді. Ресми мәліметтерге сүйенсек, шараға қатысуға 250-ге жуық кәсіпкер ниет білдіріп отыр. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекеновтың айтуынша, қонақтарды жоғары деңгейде қарсы алу үшін мейрамханалар мен қонақ үйлер стандартқа сай қызмет көрсетуі тиіс. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.